1 миллион 89 мың халқы бар Шымкент қаласында қордаланған коммуналдық мәселе көп. Әсіресе олар осыдан 5 жыл бұрын қалаға қосылған 40 елді мекенде шешімін таппай келеді. Алдымен ауыз суға тоқталған қала әкімінің орынбасары Бұхарбай Парманов биылдан қалмай 4 елді мекенге құбыр тарту жұмыстарын аяқтап, келесі жылы 5 елді мекенге таза су тартамыз деп жұбатып қойды. Бүгіннің өзінде миллионды қалада 8 бірдей тұрғын үй алаптың тұрғындары ауыз суды тасып ішіп отырса, он елді мекен ұңғыма суын ішуге мәжбір. Жалпы 23 жылға дейін 93-тен біз енді толық қаладағы елді мекендердің бәрін 99 сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуге қол жеткізетін боламыз. Ал сапалы электр жарығы 13 бірдей елді мекенде сағым болып тұр. Жекенің жарығына телмірген қала халқының 8% кезең-кезеңмен мемлекеттен берілетін электр жарығына қосылады деп жоспарлануда. Әкім орынбасарының сөзінше, келесі жылы 9 шағын аудан, арғы жылы 14 тұрғын үй алабы, 2022 жылы 9 елді мекен сапалы жарыққа қол жеткізеді деп күтілуде. 454 дана жекеменшік трансформаторлар, 131 шақырым электр желіге жойылып, тариф 35 теңгеден 13-те 49 теңге шейін төмендетіліп, қамту деңгейі 91.2%-ден 99%-ға дейін жетеді деп жоспарлап отырмыз. Қаланы көгілдір отынмен қамтамасыз ету бойынша әзірге тындырымды тірліктер байқалмайды. Халықтың 93% ғана газбен қамтылған, ал қалған 7%-на келесі жылдың соңында құбыр тарту жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда екен. Сонымен қатар кәріз жүйесінде де ауыз толтырып айтарлықтай атқарылған жұмыстар жоқ. Ал қала тазалығына жауапты мекемелердің саны алдағы уақытта артуы мүмкін, өйткені жеке инвесторлар қызығушылық танытып жатқан көрінеді. Айта кетейік, шаһардың Алматы тас жолы бойынан қоқыс зауыты бой көтермек. Оның ерекшелігі электр энергиясын өндіруінде болады екен. Ал шағын аудандағы жекенің меншігіне өтіп кеткен қоқыс салғыштардың жер телімдері мемлекетке қайтарылады деп әкім орынбасары қадап айтты. Ал қоқыстың тарифі сол қалпында қалады. Қоқыс полигонын ашуға жұмыс жасап жатырмыз. Ерлан Қуанышұлы бұған да инвесторлар алып келді. Инвестор алып келіп, біз келешекте оның бәрін жерге көму емес, енді оның болмаса қайта өңдеу, болмаса соның бәрін жағыз жіберіп, электр энергиясын өндіру жөнінде екі бағытқа қарап жатырмыз. Бұл 20-шы жылы қазір өзінің шешімін табады. Қазір енді соған құжаттардың рәсімдеу жұмыстары, жерді табу мәселесі, инвестормен келісу мәселесі, ертең күні оған қандай пайда болады, осы мәселені қарап жатырмыз. Енді ол сол келген инвестор бізге мына қаланың ішіндегі күл қоқыстарды тасымалдайтын автокөліктерді өзінің есебінен сатып алып беруді қарастырып жатыр. Біздегі автобустардың 50%-ның тозығы жеткен, олардың жұмыс жасаған күнінен тұрақта тұрған күні көп. Сондықтан да біртіндеп ығыстыруды көздеген салаға жауапты әкім орынбасары олардың орнына су жаңа қоғамдық көліктерді жүргізбек. Ал оларға электронды билет орнатуға қазынадан 3,7 миллиард теңге бөлініпті. Қылышын сүйретіп келе жатқан қысқа сақадай саймыз деген салаға жауапты әкім орынбасары 4 мердігердің 150 техникасы қаланы қардан аршып, тұрғындарға қолайлы жағдай жасайды деп сендірді. Гүлнар Асқарқызы, Ержан Сейдәзім, Нарньюс.